Сәлеметсіздер ме? Мен жалпы медицина факультетінің 451 топ студенті Жақыпбай Ұлдана Ержанқызы. Бүгінгі біздің практикалық видеомыздың тақырыбы жүктілер патронажы. Жалпы жүктілер патронажы ол тағайындалған қаралуға 3 күннің ішінде келмеген жүктілерге акушерка немесе патронаж мейірбикесі үйіне патронаж жасайды. Оларда өздерімен бірге тонометр, термометр және стетоскоп құралдары болуы қажет. Алынған патронаж қорытындысын олар номері 111 және 113 формаларына енгізеді. Жалпы жүктілер патронажын аймақтық терапевт, жалпы тәжірибе дәрігері және аймақтық патронаж мейірбикесі және де педиатрлар жүргізеді. Жалпы босануға дейін 2 жүктілер патронажы жасалынады. Олар 12-ші аптаға дейін және де жүктіліктің 32-ші аптасында орта медицина қызметкерлерімен жүктілер патронажы жасалыну қажет. Бізде жалпы жүктілер патронажы жасаудың бірнеше қағидалары, қадамдары бар. Соларға біз рет-ретімен тоқталып өтіп кететін болсақ, тоқталып өту қажет. Яғни жүктілер патронажын ретімен орындау қажет. Ең алдымен біз пациенттің үйіне барған кезде сәлемдесіп, өзін таныстыру қадамы жасалынады. Жүкті әйелдің үйіне келгеннен кейін өзін сәлемдесіп, өзімізді таныстырамыз және де келген себебімізді айтып түсіндіреміз. 18 жасқа жетпеген және де 35 жастан асқан жүкті әйелдерге, сондай-ақ 4-тен аса көп босанушыларға, ауыр анамнезі бар жүкті әйелдерге, асқынған акушерлік анамнезі бар жүкті әйелдерге және де экстрагенитальды аурулар барларға ерекше көңіл аударуымыз қажет. Және де алынған жүкті әйел ақпараттарын біз номері 113 формасына енгізуіміз қажет. Келесі қадам бізде паспорттық ақпараттарды жинау. Жүкті әйелдің тіркелген орнын, мекен жайын, байланыс телефонын анықтауымыз қажет. Және де сондай-ақ жүкті әйелдің жеке куәлігін персонифицирленген есеп бойынша тексеруіміз қажет. Келесі қадам бізде анамнез жинау. Гестациялық мерзімге сәйкес сыртқы акушерлік тексеру жүргізуіміз қажет. Ең алдымен біз шағымдары бар немесе жоқтығын анықтап аламыз. Ұйқысы, тәбеті және жалпы жағдайын тексеріп бағалаймыз. Артериялық қысымы, біріншіден артериялық қысымы, температура, пульс, сыртқы шашты және тері қабатын қарау, аяғын қарау, яғни тамырлардың варикозды кеңеюі анықталған немесе жоқтығын білуіміз қажет. Екіншіден бізде жатыр түбінің биіктігін анықтауымыз қажет. Жатыр түбінің биіктігін анықтау үшін қасағаның жоғары қырынан жатыр түбіне дейінгі аралықта сантиметрлік таспамен фиксациялай отырып өлшеп аламын. Үшіншіден Леопольда-Левицкий тәсілін жүргізуіміз қажет. Ол өз кезегінде 4 тәсілді қамтиды. Бірінші тәсіл арқылы жатыр түбінің биіктігін анықтап аламыз. Ол үшін 2 қолдың алақанын жатыр түбі аймағына орналастырамыз. Саусақ ұштарын бір-біріне бағыттаймыз, бірақ жинастырмаймыз. Екінші тәсілмен ұрықтың орналасқан позициясын және ұрық түрін анықтаймыз. Ол үшін қолды жатыр түбінен жатыр бүйіріне ауыстырамыз. Оң және сол қолды кезектестіріп жатырдың бүйір бөліктерінің пальпациясын жүргіземіз. Сол қолды қозғалыссыз қалыптастырып жатырды фиксациялап, оң қолды жоғары және төмен қозғалтып, ұрықтың орналасқан орнын анықтаймыз. Оң қолмен жатырды бірнеше рет басып, сол қолмен ұрық бөліктерін анықтап аламыз. Үшінші тәсілмен ұрықтың келген бөлігін анықтаймыз. Пальпацияны оң қолмен жүргіземіз. Бұл кезде бас бармақты максималды түрде қалған 4 саусақтардан алшақтатамыз. Саусақтарды ақырын қозғалыспен тереңдетіп және бас бармақпен қалған 4 саусақпен ұрықтың келген бөлігін ұстаймыз да басын сипап анықтаймыз. Төртінші тәсілмен ұрықтың келген бөлігінің кіші жамбасқа кіре берісіне қатынасын анықтаймыз. Ол үшін жүкті әйелдің аяқтарына денемізбен бұрылып, оң жағында тұрамыз. 2 қолдың алақанын ортаңғы сызықтың латеральды қасаға сүйегінің көлденең тармағының үстіне орналастырамыз. Біртіндеп қолдарды ұрықтың келген бөлігі мен кіші жамбас қуысына арасына жылжытамыз.
Келесі ұрықтың жүрек соғысын анықтау мақсатында аускультация жүргіземіз. Яғни ол үшін егер ұрық бізде баспен келіп тұрған жағдайда кіндіктен төмен бөліктен бірінші және екінші позицияда оң және сол жақтан алдыңғы немесе және артқы бөліктен тыңдаймыз. Ал егер де ұрық жамбаспен келіп тұрған жағдайда кіндіктен жоғары бөліктен бірінші және екінші позицияда оң және сол жақтан алдыңғы немесе артқы бөліктен тыңдаймыз. Қалыпты жағдайда ұрықтың жүрек соғысы 110-нан 160-қа дейінгі аралықта қамтиды. Бесіншіден жатыр тонусын анықтау. Алтыншыдан бөлінділер сипатын анықтауымыз қажет. Келесі қадам ол бізде қауіпті белгілер, яғни сақтық шараларын сақтау мақсатында жүктілік кезіндегі қауіпті белгілер туралы кеңес беру. Сонымен қатар отбасы мүшелерінің қауіпті және де мазалайтын белгілер болғанда уақытылы медициналық көмекке жүгінуді оқытуымыз қажет. Яғни ол қауіпті белгілер мынадай әртүрлі болуы мүмкін, яғни жыныс жолдарынан қан кетулер, тырысулар, іштің қатты ауырсынуы болғанда, тоқтаусыз құсу болғанда, ұрықтың өте қатты жиі қозғалуы немесе мүлдем қозғалмауы болған жағдайда, қағанақ суынан қан кеткен кезде және де аяқтың айқын ісінулері байқалған кезде медициналық көмекке жүгінуді оқытуымыз қажет. Бізде келесі қадам ол ақпараттандыру болып табылады. Яғни ақпараттандыру кезінде біз жүкті әйелдерге уақытылы тамақтануды немесе жеке гигиена туралы түсіндіруіміз қажет. Сондай-ақ ұрық дамуына зиян келтіретін жағымсыз зиянды әдеттер туралы түсіндірілімдер жүргізуіміз қажет. Яғни шылым шегу, алкогольдік ішімдіктерді пайдалану, есірткі деген сияқты зиянды әдеттерден аулақ болуын айтып ақпараттандырамыз. Келесі қадам ол бізде жоспарлау және кері байланысты жинау. Жоспарлау кезінде біз жүкті әйелге дайындау мектептеріне немесе психологтың кеңесіне жүгінуді айтамыз. Және де қажет қандай да бір анықталмай қалған, түсіністік болмаған сұрақтарына біз барлығын түсіндіріп жауап беруіміз қажет. Келесі қадамдар ол бізде жинақтау және де кеңес беруді аяқтау қадамдары болып келеді. Яғни жинақтау кезінде біз патронажды өткізгеніміз жайлы арнайы бланкаға толтырып тіркеуіміз қажет. Сонымен қатар патронажды өткізу журналына тіркеуіміз қажет. Ал осы патронаждың өткендігі туралы біз акушер-гинекологқа ескертуіміз қажет және де қажет болған жағдайда акушерлік гинекологиялық бөлімшесінің меңгерушісіне де айтып жеткізуіміз қажет.